дәріс және конспектілеу цитаталар. Жоспар бойынша мынандай тақырыптарға тоқталамыз. Дәріс конспектілері, дәйексөздер, дәрісті жобалау. Жалпы конспект және конспектілеу дегеніміз не? Конспект латын тілінен аударғанда шолу жасау деген мағынаны білдіреді. Ол дереккөзден алынған ақпараттың мазмұнын қысқаша жазу дегенді білдіреді. Ал конспектілеу дегеніміз түп нұсқадан алынған мәліметтерді рет-ретімен беру. Яғни, бұл конспект жазу, ол жаңа оқыған және немесе естігенді жүйелі түрде жазу болып есептеледі. Егер конспектті дұрыс жазылса, ол жазылған ақпараттың логикалық және мағыналық байланысын жоғалтпайды. Оны біраз уақыт өтсе де пайдалануға болады. Сонымен қатар сауатты жазылған мәліметтерді оқу қиындық тудырмайды. Жазылған конспектіні басқа біреудің қолдануына да болады. Яғни бұлар яғни ақылды конспект деп атаса болады. Ол кез келген қиын ақпаратты қабылдауға мүмкіндік береді. Жалпы конспекттерді пайдалана отырып, маңызды шығармашылық немесе ғылыми жұмыстарды, әртүрлі рефераттар мен мақалаларды жеңіл жазуға болады. Жалпы конспекттің бірнеше түрі бар. Олар жоспар конспект, сызба түріндегі жоспарлы конспект, мәтіндік конспект, тақырыптық конспект және еркін конспект деп аталады. Конспект жоспарға тоқталайық. Конспект жоспар жалпы тақырыпқа қажетті басты мәселелер жоспар негізінде жасалады дейді. Яғни алдын ала жоспар құрылып алады. Яғни қағазда бұлайша мазмұндау түрі материалдың алдын ала құрылған жоспарының негізінде жасалады. Яғни алдын ала жоспар құрып алады. Белгілі бір тармақтар және тармақшалар тұрады. Әр тақырып конспектілеу барысында ашылады, қысқа мәтінмен толықтырылады, соңында дұрыс құрылған конспект жоспар шығады. Бұндай нұсқадағы конспект түрлі көпшіліктің алдында немесе семинарға шығу үшін тез арада дайындалуға көмектеседі. Келесі конспекттің түрі сызба түріндегі жоспарлы конспект. Ол жоспар тармақтары сұрақ түрінде, ал ақпарат қысқа жауап түрінде беріледі дейді. Бұл конспекттің ерекшелігі жоспардың барлық тармағы жауабын жазуға тура келетін сұраулы сөйлем түрінде беріледі. Адам мысалға студент материалды оқи отырып, әр тармақты сұрақ бойынша қысқа белгілерменен белгілеп қоясыз да, мұндай конспектіде барлық мәліметтердің құрылымы мен ішкі байланыстар жазылады, және бұл өз кезегінде ақпаратты жақсы меңгеруге мүмкіндік береді. Келесі, мәтіндік конспект. Бұл мәтіннің үзінділері мен дереккөзден алынған дәйексөздер, яғни цитаталар негізінде жасалады. Яғни, былайша баяндау басқа конспект түрлерімен ерекшеленеді. Себебі бұл ол түпнұсқадан алынған үзінділерден және дәйексөздерден тұрады. Мәтіндік конспектіде жоспарды біріктіруге немесе оны түрлі тезистермен және терминдермен толықтыруға болады. Мәтіндік конспект авторлардың дәйексөздері әрдайым маңызды болып табылатын ғылымды немесе әдебиетті игергісі келетіндерге жақсы көмектеседі бұл. Алайда мұндай конспектіні, яғни ғылыми тілде болғандықтан оны жазу оңай емес. Ол үшін аса маңызды дәйексөздерді материал туралы мағлұмат беретіндей етіп, бөліп жазып, жаза білу керек. Келесі конспекттің түрі тақырыптық конспект. Ол берілген тақырыпты талдауға, қойылған мәселені ашуға және сол мәселені жан-жақты оқуға көмектеседі. Бұл конспект жасау біраз еңбектенуді талап етеді, яғни. Бұл конспектті жазған кезде толыққанды конспект жазу үшін бірнеше, яғни әдебиеттерді қарауға, оларды талдауға тура келеді. Келесі еркін конспект. Еркін конспект конспектінің бірнеше түрі аралас болады, яғни еркін деген атынан білуге болады, яғни бұндай конспект материалдармен жұмыс істеудің бірнеше тәсілін пайдаланатындарға арналған, яғни онда үзінділер, дәйексөздер, жоспар, көптеген тезис түрлері жазылуы мүмкін. Қысқа әрі нұсқа бере білуі мүмкін, немесе жоспар мен автордың дәйексөздерімен жұмыс істеу дағдыларымен болуы мүмкін. Тағы сол сияқты. Келесі конспектілеу техникасы. Жалпы конспектілеу техникасына мынандайлар қарастырған жақсы. Материалды аяғына дейін, яғни қарастыратын материалды аяғына дейін оқып шығу қажет. Мәтіннің ерекшеліктерін, оның сипатын таныс емес терминдерде бөліп көрсету керек. Мәтінді одан кейін соңында тағы да бір рет оқып шығып, мұқият талдау жасау керек.
Ал тез конспектілеу мынандай тәсілдер көмектеседі тез конспектілеу үшін. Яғни қарастыратын басты мәселені бөле білу, ақпаратты сызба, кесте, тезис түрінде бере білу, қысқартулар жүйесі, өрнектеп жазудан бас тарту дейді. Яғни каллиграфиялық жазулардан бас тарту керек. Яғни конспектілеу алгоритмі. Конспектілеу алгоритміне бірінші материалға көз жүгірте қарап, онда не жазылғандығын түсіну. Бірінші алдыменен қысқаша қарап алып, не жазылғандығын ойша түсініп алу керек. Екінші, негізгі мәселеден қосымша мәселені ажырата отырып, мәтінді оқу және оған талдау жасай ала білу. Үшінші, мәтінде жазылған негізгі ойды бөле білу. Одан кейін соңында конспектілеу, яғни конспектілеу техникасын ескере отырып, конспект жазу. Материалды жалпы конспектілеу кезінде мынадай ережелерді негізі ұстаған жөн. Конспектіде міндетті түрде жекелеген бөліктер бөлініп көрсетіледі. Яғни тақырыптарды, тақырыпшаларды, тұжырымдарды бөлу қажет. Бір тақырыптан екінші тақырыпты жеке қою керек. Бөлуді басқа түспен сызу арқылы көрсетуге болады мысалға. Келесі абзацтар мен жоспардың тақырыптарын бір ойдан екінші ойды бөлу үшін бос орындар қалдыру, нөмірлеуді белгілеу үшін шегіністер, яғни отступтар жасау. Егер мәтіндегі анықтамаларды, формулаларды, ережелер мен заңдарды ерекшелеп көрсету үшін оларды қоршап та қоюға болады. Яғни әрбір затты бір орын қалдырып, арасына ерекше түспенен ерекшелеп отыруға болады. Одан кейін жазбаларды қабылданған шартты таңбаларды қолдану арқылы жүргізу. Қалыптасқан қысқартуларды қолдану. Яғни материалды конспектілеп отырып, әртүрлі таңбаларды, қысқартуларды қолдануға болады. Мысалға, математикада немесе информатикада көптеген жағдай бірігу сияқты стандартқа алынған негізгі қысқарту белгілер бар ғой, сондай белгілерді пайдаланып отырса болады. Және конспектілеуде хабарлы сөйлемді пайдаланған дұрыс. Яғни егер сұраулы сөйлем қойылатын болса, оны ондай ол жерде ұзаққа кетіп қалады да, сондықтан сұрақтарды дәптердің жалпы шетіне жазған абзал. Материалды сөзбе-сөз көшіруге тырыспау керек содан кейін. Одан кейін материалды дұрыс конспектілеудің барлық қырсырын үйренгеннен кейін сабақта жеңіл әрі нәтижелі еңбектенуді үйренуге болады. Бірақ оны ерекше ынтамен дәйексөз цитата. Дәйексөз латынша келтіремін, шақырамын деген мағына береді. Ол түпнұсқадан сөзбе-сөз алынған үзінді. Яғни автордың ойын беделді пікірлермен тиянақтау үшін, біреудің пікіріне сын айту үшін, құнды дерек ретінде пайдалану үшін қолданылады. Дәйексөздер жалпы негізі баспасөз материалдарында, ғылыми еңбектерде, кітаптар мен әртүрлі қолжазбаларда, баяндамалар мен сөйлеген сөздерде келтіріледі. Дәйексөздер негізінен ғылыми еңбектерде пайдаланғанда сол еңбекте айтылатын ойменен логикалық тұрғыдан қабысып жарасымды болуы тиіс. Яғни айтылатын ойды одан әрі дамытып, жаңа деректермен толықтырып тұру керек. Сонда ғана ол өз міндетін атқаратын болады. Әдетте зерттеу еңбектерінде ғалымдармен әдебиет, мәдениет, тағы басқа өнер қайраткерлері өздерінің пікірлерінен дәйексөздер алынып отырады. Дәйексөздер көбінесе ықшам түрде алынады. Мысалға, сөйлем ұзақ болған жағдайда теректі жерін қиып алып, қысқартылған сөздердің орнына көп нүкте қойып кетуге болады. Дәйексөздер әдетте тырнақшаға алынып жазылады. Міндетті түрде дәйексөз алынған еңбек оның авторының аты жөніне сілтеме анық нақты көрсетілуі тиіс. Дәйексөз тырнақшаға алынады және автордың жазған стилін сақтап, дереккөздегі қалпындағы грамматикалық формада беріледі. Ғылыми жұмыстарда қандай да бір материалды оған сілтеме жасамай тікелей иеленуге болмайды. Жалпы дәйексөздер нақты дәйексөз, нақты емес дәйексөздер деп бөлінеді. Нақты дәйексөздерде өзгенің мәтіні сөзбе-сөз беріледі. Мұндай дәйексөз тырнақшаға алынып жазылады. Дәйексөзден кейін дәйексөз алынған жұмыстың беті көрсетіліп, сілтеме беріледі. Мысалға, академиялық жазылымдағысын білу бұл академиялық ортада табысты болудың негізі дейді ресей ғалымы Короткина. Яғни тік жақшаның ішінде бір үтір 20 дейді. Бұл рет бойынша жазылған бірінші әдебиеттің 20-шы беті дегенді білдіреді.
нақты емес дәйексөз ол ғылыми жұмыс авторы нақты емес дәйексөзді қолдана отырып сілтеме жасалған жұмыстың мәтінін өз сөзімен береді. Яғни мұндай дәйексөздер тырнақша алынбайды, бірақ міндетті түрде сілтеме жазылады. Дәйексөздерді жазған кезде көбінесе мынандай қателіктер кетіп жатады. Дәйексөз алынған дереккөзге сілтеме жасамау, дәйексөз алынған дереккөзді толық сипаттамау, ұзақ дәйексөз келтіру, дәйексөзді қате беру, сілтеменің библиографияға сәйкес келмеуі. Яғни, бірінші дәйексөз алынған дереккөзге сілтеме жасамау деген сөз, яғни бұл, яғни плагиатты білдіреді бұл. Ал жалпы плагиат дегеніміз не? Ол өзге адамның идеялары мен сөздерін алып, өзінікі ретінде ұсыну, дереккөзге сілтеме жасамай, өзгенің идеясын пайдалану дегенді білдіреді. Яғни плагиатпен айналысу ол құқық бұзушылық болып есептеледі, яғни этикалық заңдарды бұзу болып есептеледі. Мұндай оқиғалар жиі кездеседі қазіргі таңда. Екінші бір қателік – дәйексөз алынған дереккөзді толық сипаттамау. Яғни өзгенің сөзін тырнақшаға алып, авторын көрсетіп, бірақ дереккөздің сипаттамасын анық бермеген немесе ондай мәтінді мүлде көрсетпеген жағдайлар болады. Бұл сырт көзге қарағанда ешкімді алдап отырған жоқсыз, бірақ тиісті талаптарды бұзып отырсыз дегенді білдіреді. Үшінші, ұзақ дәйексөз келтіру. Яғни сілтеме тиісті түрде рәсімделген, бірақ дәйексөздің көлемі тым үлкен болып табылады. Одан кейін төртінші қателік дәйексөзді дәл бермеуге байланысты. Бұл дәйексөз соңғы үтір нүктесіне дейін дәл берілуі тиіс. Егер автор сөзді курсивпен немесе қою әріптермен берсе, сізде дәл сондай сол сияқты қайталауыңыз қажет. Қазіргі грамматикалық немесе стилистикалық нормаға сай келмейтін ескі материалдармен немесе жұмыс жасасаңыз да дәйексөзді өзгертпей беру қажет болып есептеледі. Келесі қателік ол алдыңғылар сияқты өрескел болмағанмен кең тараған қате, яғни сілтеменің библиографияға сәйкес келмеуі. Барлық дәйексөзге тиісті сілтемелер келтірілген, алайда олар пайдаланған әдебиет тізімінде көрсетілмеген, немесе берілу реті сәйкес келмейді. Бұл кемшілікті дұрыстау оңай деп ойлаймыз. Бекіту сұрақтары, конспект және конспектілеу дегеніміз не? Конспект жазу алгоритмін түсіндіріңіз, дәйексөз жазу тәртібі қандай, ғылыми жұмыста дәйексөз қолданудың маңызы қандай, плагиатпен күресу жолдары қандай.